Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар, бағдарламамызға қош келдіңіздер. Бүгінде кейбір әлеуметтік сауалнамаларға сенсек, жастардың шаңырақ көтеруіне баспананың қол жетімсіздігі кедергі болып тұр. Аталған мәселені шешу үшін үкімет сонау 2005 жылдан бері бірнеше бағдарламаны іске қосты. Тіпті 2020 жылға дейін жоспарлап тастады. Бірақ үкіметтің әрбір отырысында президент аймақтарда пәтерлердің салынбағандығын, мерзіммен кешіккендігін, бөлінген қаржының жымқарылғандығын айтып, сынап жатады. Нәтижесінде жастарға баспана жетіспейді, баға шарықтап тұр. Ендеше бұл мәселені қалай шешу қажет? Пәтер бағасының арзандату үшін тағы да не істеу керек деп ойлайсыздар? Осы және өзге де сұрақтарға жауап іздемес бұрын алдымен мына сюжетті көріп алайық. Бүгінде ауылдан қалаға бет алған жас отбасылар үшін кездесетін кедергінің бірі жұмыс болса, екіншісі баспана. Қай күнде де екі қолға бір күрек табылар, бірақ үйге қолдың жетуі қиын. Әсіресе пәтердің жетіспеушілігі, қымбатшылығы Астана мен Алматы шаһарларында ерекше сезіледі. Сарапшылар бағаның шарықтауына бірнеше себеп бар дейді. Алдымен пәтер санының аздығы, баспана нарығында құрылыс компанияларының тәуелсіз саясат жүргізуі, ипотекалық бағдарламалардың несиелік ставкаларының жоғарылығы және тағысын тағылар. Естеріңізде болса, 2008 жылға дейін талай азаматтарымыз өзінің қаржылық мүмкіндігін есептемей, екінші деңгейлі банктен ипотекаға пәтер алды. Кейіннен қаржы дағдарысында төлей алмай біраз дау шықты. Нәтижесінде бүгінде ипотекалық несиелердің 85% өз уақытында қайтарылмай келеді. Осындай қауіптен сақтану үшін банктерде несие ставкасын жоғарылатып жіберді. Үкімет те қарап қалмады. 2005 жылдан бері арнайы бағдарламамен үй салып келеді. Кілтін қолына алып, пәтерлі болғандар қаншама. Бірақ осы бағытқа қол жетпей жүргендер олардан көп. Президент үкіметтің соңғы кеңейтілген отырысында дәл осы мәселені қадап айтты. 2011 жылы іске қосылған қолжетімді баспана бағдарламасы барлық аймақта бірдей орындалып жатқан жоқ. Көпшілігінде бюджеттен бөлінген қаржы толық игерілмесе, өзге облыстарда үйді иелеріне тапсыру мерзімі кешігіп жатыр. Жалпы ірі қалаларымызда баспана бағасының қымбаттауына құрылыс заттарының жетіспеушілігі де ықпал етіп отыр. Қолжетімді баспана бағдарламасының аясында Қазақстанда бірнеше құрылыс комбинаттар салынады. Бірақ олар тек мемлекеттік бағдарламамен салынатын үйлерге жеткізілмек. Егер отандық пәтер нарығында үкіметтің үлесі бар жоғы 18% болса, онда бұл шаралар үй бағасының арзандауына әсер етеді деп айта алмаспыз. Себебі пәтерлердің басым бөлігіне инвестиция салып жатқанда, құрылысын жүргізіп жатқанда жеке құрылыс компаниялары. Сәйкесінше компаниялар салған ақшасын бірнеше есе пайдамен қайтарып алу үшін пәтер бағаларын өсіре бермек. Мәселен, биылғы жылдың қазан айында Алматыда пәтердің 1 шаршы метрі орта есеппен $1920 болса, Астанада $2000 жетті. Егер Алматыда универсиада, Астанада экспо көрмесі өтетін және негізгі жұмыс көзі осы қалалар екенін ескерсек, онда бағаның осы деңгейінде тұрақтамайтыны анық. Ендеше табысы орташа отбасыларға жаңа салынған баспананы шынайы қол жетімдету үшін не істеу қажет? Марғұлан мырза, енді өзіңіз біраз ақпаратты көрдіңіз, естіңіз. Есіңізде болса, қолжетімді баспана бағдарламасы кезінде, іске қосылған кезінде біраз отбасылар үмітті болып қалды. Әне міне енді баспанаға да қолымыз жетіп қалуы мүмкін деп. Бірақ араға 2 жыл өтті, ол бағдарламаны бүгінде президенттен бастап қатардағы азаматтар да сынап келеді. Мұның негізгі себебі не деп ойлайсыз? Өздеріңіздер жақсы білесіздер, міне былтырдан бері қолжетімді тұрғын үй деген бағдарлама іске асырылып келе жатыр. Биылғы жылды алсақ, жоспар 6,6 миллион шаршы метр іске енгізу. Сол міне 9 айдың есебі бойынша, қазір Қазақстан бойынша 4,5 миллион шаршы метр пәтер тапсырылды. Жас отбасылар үшін 10 миллиард теңге биыл бөлінді. Оның 8,2 әкімшіліктерге тапсырылды, берілді жұмыс істеуге. Қазіргі таңда 7,2 миллиард игерілді деп. Соның арқасында қазір міне 40 мың шаршы метр пәтер іске қосылды. Енді айта кететін
жағдай бұл енді мысалы 12 Сіз жылы жаңағы 40 мың шаршы пәтер дегеніңіз ол 2 жылдың нәтижесі ме? жоқ. Былтыр 12 жылғы жоспарда жас отбасыларға жоспарда ол жоқ еді іске қосу пәтерлерді. Бірақ оған қарамай мына Ақмола, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Қарағанды, Қостанай, Павлодар облыстарында ол үйлер салынды. Соны қоса есептегенде бүгінгі таңда жас отбасыларға 69 мың шаршы метр қосылды. Ол 1200 пәтер. Енді тоқетер дәл қазіргі уақытта бағдарлама іске қосылғаннан бері қанша қазақстандық өзінің қолына сол пәтерінің кілтін алды? Қанша пәтер тапсырылды жалпы? Ол енді қазір мен. Ол есепке қарау міндетті ме жалпы? Иә, қазір айтамын. Сіз іздей тұрыңыз онда, біз онда сұрақты басқа кісілерге берейік. Ал, рахмет сізге. Нұрлан мырза, енді сіздің осы қателеспесем жылдың басында жасаған депутаттық сауалнамаңыздан кейін бас прокуратурада, қаржылық полицияда біраз жұмыстарды атқарды. Сіздің сұрағыңыз осы тек қана тұрғын үй құрылыс жинақ банкі және де қолжетімді баспана бағдарламасына қатысты еді. Даудың басы неден басталды жалпы? Рахмет сұрағыңызға. Біріншіден біз осы бүкіл елді, өңірлерді аралаған кезде, халықпен кездескен кезде ең бірінші туатын мәселе мынау тұрғын үй мәселесі болды. Қай облысқа бармасақ, халық сол мәселені көтереді. Соған байланысты біз жылдың басында депутаттық сауал жасадық. Неге мемлекеттің берген қаражатымен сондай керемет бағдарламаны халық өз қолына жеткізе алмайды, пәтер ала алмайды деп. Сондықтан мынау проценттік пайыздарына байланысты депутаттық сауал жасадық. Содан енді біз алған жауабымызға көңіліміз толмағандықтан, біз екінші рет айттық, депутаттық сауалымыздың жауабына көңіліміз толмағандықтан, біз екінші сауалға дайындық жасаймыз деп, өзіміз тұрғын үй құрылыс банкасының басшыларымен кездесу өткіздік. Өздеріңіз білесіздер, бюджетте істейтіндер 110 мың алатын айлықпен мынау қолжетімді баспана бағдарламаға кіруге мүмкіншілік жоқ. Содан кейін енді 2,5 айдан кейін осы біз жаздың июнь айында тағы екінші депутат сауал жасадық. Ол жерде тағы да көп фактылар бар. Енді көп фактыларды біз жазбадық та, шыны керек өзімізде бір 2-3 фактылар жазып. Содан енді даудың бәрі осыдан біз енді алдында өзіміз мақсат қойған жоқпыз, біреуді жұмыстан алсын. Біз тек қана мына бізге халық қойған сұраққа жауапты іздедік. Сол мәселемен осы даудың бәрі содан басталды. Содан басталды. Енді Нұрлан мырза, сіздің ойыңызша былай қарасаңыз, ипотекалық жүйе болсын, мынау жинақ жүйесі болсын, Еуропадағы осы негізгі пәтер мәселесі шешіп берген. Бізде осы мақсатта 2002 жылы қателеспесем тұрғын үй құрылыс жинақ банкі құрылды. Есептерін қарасақ, осы уақытқа дейін 450 мыңға жуық келісімшарт жасалған. Яғни халқымыздың кем деген кезінде 1 миллион, 1,5 миллион азаматы бір үй алып, үйін жөндеу керек еді, егер есептеріне сенсек. Бірақ қарапайым азаматтармен сөйлессеңіз, тұрғын үй құрылыс жинақ банкісіне деген сенімі жоғары емес. Себеп неде? Себеп бұлай ғой, бұл тұрғын үй құрылыс банкінің бағдарламасы тәжірибесі мына Германия мемлекетінен алынған. Себебі ол мемлекетте де 10 жылдың арасында бұл проблеманы бәрі шешіп тастаған. Біздікі 10 жылда... Бізде шешілмей жатыр? Бізде шешілмегені, енді өздеріңіз білесіздер. Міне, біз депутат сауал жасаған кезде айтып отырмыз ғой, мынау Алматының төрінде мемлекет қаржысымен салынған үйді басшылар алып отырғаны. Бүгінде ол ешкімге құпия емес, көп адамдар 20-30 пәтерден бар алып қойған. 20-30 пәтерді арендаға беріп қояды, содан пайда тауып отырғандар да бар. Себебі бұлай нақты әр салынған мемлекет қаржысына салынған пәтерді сол жастар, соған пәтер керек адамдар алып тұрса, бізге салынған пәтердің талай мынандай проблема болмас еді, шешілетін еді. Енді есіңізде болса, осы үкіметтің соңғы отырысында президент осы мәселені айтты ғой. Олардың барлығы өзінің пәтерін қайтарсын деген тапсырма берді президент. Тапсырма берді. Бұйырды енді тағы айтып кетейін деп отырмын. Бұйырды енді бірінші мәселе жемқорлық. Жемқорлық, мына басшылар өз этикалық нормаларын бұзып, өздеріне содан пайда алатын, өз жақындарына, туысқандарына сол пәтерді береді. Мемлекет басшысы президентіміз тікелей тапсырма берді, сол пәтерді қайтару. Мұрат мырза, енді өзіңіз
тұрғын үй құрылыс жинақ банкісінің атынан келіп отырсыз. Осынша сынға қандай жауабыңыз бар? Енді тұрғын үй құрылыс жинақ банкі мына мемлекеттік қолжетімді баспана 2020 бағдарламасының операторының бірі болып саналады. Бүгінгі күнде 5000-нан астам пәтер іске қосылды, және жас отбасылар туралы Мұрат мырза, 5000 пәтер ол сонау 2002 жылдан бері ме, жоқ әлде 2002 емес, бұл осы қолжетімді баспана бағдарламасы аясында енгізген. Соның ішінде осы азаматтар несие алып, өздерінің пәтерлеріне кіріп жатыр. Ол туралы жаңағы азаматтардың да өздері айтып жатыр. Жаңағы бұқаралық ақпараттық да қызметтерден атқару жұмыстары жүріп жатыр. Былай қарасаңыздар, сол бүгінгі күнде 171 тұрғын үй салынып жатыр. Ол орта есеппен жаңағы 870 мың шаршы метр болады. Соған 13.000 пәтер, 13.700 пәтер. Осыған жаңағы өздерінің өтініштерін берген азаматтардың саны 2 есе көп. Соның ішінде мысалы Алматы, Астана, Ақтөбе қалаларында ол жаңағы бір пәтерге 2-3 үйден үміткер болып өздерінің өтініштерін берген. Әрине пәтердің аздық болғандығынан әр адам жаңағы өзінің балына сай үйлерін алып, болашақта өте алмаған азаматтар басқа неге басқа құрылысқа, осы бағдарламаның аясында басқа құрылысқа қатысуға мүмкіндіктері бар. Бағдарлама жалғасуда. Ақ жол партиясының зауалы бойынша оны бәріне белгілікті. Елбасының тапсырмасы бойынша қазір жұмыстар өтіп жатыр. Қорытындысы болғаннан кейін ұлттық басқарушы холдингтің басқармасы жауап жаңағы осы түрде жаңағы банктың басқармасы жауап береді деген. Яғни Бәйтерек холдингі өзі ресми ақпарат. Әрине қазіргі күнде біздің акционеріміз Бәйтерек холдинг болды. Түсінікті. Мұрат мырза, мынандай бір сауал. Осы сіздердің бағдарламаларыңызды қарасақ өте тиімді. 4%. Ипотекалық бағдарламаларды ұсынатын банктердің пайызына қарасаңыз 16-18%. Ол жерге адам барғызды келмейді. Негізінен. Өйткені сіздердікі өте тиімді. Бірақ сіздердің қойып тастаған талаптарыңыздан кейін адамдар неге екені белгісіз, клиенттер сол 18%-лық жекеменшік банктерге бара жатыр. Неге? Бұл жерде жасырын пайыздар бар ма? Мұның басты себебі неде? Неге сіздерге клиенттер көп бармай жатыр? Мәселе онда емес. Бізде жылдан жылға клиенттеріміздің саны 30% өсіп отыр. Бүгінгі күнде мысалы біздің жылдық пайызымыздың 15 есеге жоғары болып жаңағы орындалып отыр. Адамдар, халық келіп жатыр. Енді неге азаматтардың жаңа келу-келмеуі, бұда әртүрлі сұрақтар бар. Өйткені көп адамдар жаңағы біздің банк іске қосылмай тұрып несие алып алған азаматтар бар. Ол кісілердің төлем қабілеті жетпейді. Айтып жатқан жоқпыз. Мысалға сіздерге келіп бірінші сол 3 жыл бойы ақша жинау керек дейді мысалға. Ол сіздердің талаптарыңыз. Бірақ одан кейін егер жекеменшік банктер сұраса, біз түсінерек. Есепті ашқан үшін, есепті сақтандырған үшін, есепті қарастырған үшін, сіздің ұсынысыңызды тағы да талқылаған үшін, және де бізге келіп құжат тапсырған үшін барлығына 1% қосып шығады екенсіздер. Осыдан кейін ол 4% болып есептелінеді басында. Ал шын мәніне келген кезінде сіздердің пайыздарыңыз жекеменшік банкпен бірдей болып қалады. Бұл қалай сонда? Сіздер 100% үкіметке қарайтын банксыз ғой. Дұрыс түсіну керек, өйткені бізде әртүрлі заң бойынша 3 түрлі займ беріледі. Біреуі жаңағы жинақ займы дейді, ол жаңағы 5%, 3,5%-дан 5%-ға шейін беріледі. Оның жаңағы тиімді үстемесі туралы біз ұлттық банкке мәлімет беріп отырамыз. Біз ондай артық жаңағы ол сол 5%-бен береміз деген несиеміз 16%-ға шейін жетпейді. Және аралық займ деген бар. Ол уже біздің жаңағы нарықтық жолмен берілетін продукт болып саналады. Тарифтік бағдарлама. Және содан кейін жаңағы алдын ала берілетін займ болады. Бұл мысалы жинақтамай тұрып азамат несие алуына болады. Сондықтан бұның бағасы қымбат болады. Әрине, әр операцияға комиссиямыз бар. Ол туралы жаңағы біз қашанда ашық жаңағы жария беріп отырмыз. Адамдар мысалы қалайда санаған кезде де біздің комиссияларымыз басқа банктерге қарағанда әлде өтеме. Есептеріңіз керемет екен. Рахмет. Егер сіздің үйіңізде отау тывы бар болса, ең қызықты оқиғалар сонда болады. Отау ТВ алғашқы ұлттық жер серікті теледидар. 37 қазақстандық телерадиоарна тегін. Танымал шетелдік телеарналар қолжетімді бағамен. Бұған қоса HD сападағы арналар.
Отау ТВ сүйікті арналардың үлкен жанұясы. Сіз қалай ойлайсыз? Неге бір нан көтерілген, ал екіншісі ондай емес? Ашытқы қолданылған. Ашытқы сығындысы бар. Жаңа силиконсыз wash and go, тіпті жұқа шаштарға да көлем береді. Сенесіз бе? Жоқ. Сіздерге мен қазір Дәл дәлелдеймін. осында ма? Иә, қазір. Жұпар иіс. Өте жағымды. Көлем, қараңыз қандай керемет шаш. Олардың бәрі осындай керемет. Ашытқы сығындылары бар. Жаңа wash and go бас айналдырарлық көлем береді. 0% силиконсыз, 100% көлем. Кез келген жасыңызда асқақ мақсаттар қойып, биік шыңдарды бағындырып, табысты, әрі шынайы бақытты бола аласыз. Бұл үшін ең бастысы денсаулық керек. Құрамында табиғи дәрумендер мен минералдар бар. Foodmaster айраны отбасыңыздың салауатты өмір сүру салтының дағдысына айналсын. Foodmaster табиғи айраны денсаулықты сақтау оп-оңай. Аквадетрим тамшылары көктегі күн шуағы. Д витаминінің нәрі, оған бөбектің бәрі зәру. Аквадетрим тамшылаған күн нұры. Шашың әлсізденді ме? Оған дәрумендер қажет. Гарнирден фруктис жаңа дәруменді коктейльдері. Қуат! Жемістердің белсенді концентраты бар формула дәрумендермен күшейтілген. Шашқа іштен қуат береді. Жібектей хош иіс. Шашың жаңадан жарқырайды. Өзіңнің фруктис дәруменді коктейліңді таңда. Акция. Қараша айында фруктис ғажап бағамен. Гарнир. Бері, соңымнан бірге кір. Жақын болайық. Тіпті сол күндері деме? Жаңа Always Ultra оңай. Сіңіреді ылғалды терең солай. Бірегей технология тиісті, ішінен жояды иісті. Доста жандырады у. Бері, жақындауға кедергі. Ағып кетуден 100%-ға дейін сақтау, 0% иіс. Келіңдер, Қазақстанда қандай аңдар мекендейтінін білейік. Менде барыс. Ал менде итбалық бар. Ол Каспий теңізін мекендейді. Локо-моко өнімдерінен жануарлар бейнеленген жапсырмалар мен Қазақстан картасын ізде. Жануарлар бар картаны жинады, арқа қоржынды сыйға ал. Локо-моко, таудай болып өз, жақсылап тамақтан. Кәсіби күтім ғана шашқа салоннан шыққандай керемет тегістік сыйлайды. Ылғалдандырып күтім жасайтын кәсіби Vella Pro Series Moisture'ды енді дүкеннен де қол жетімді бағаға ала аласыз. Vella Pro Series Moisture'мен шашыңыздың тегістігін салоннан шыққандай сезініңіз. Vella сұнған. Vella Pro Series Париж жаңа топтамасымен бірге сәнді бейнені жаса. Қант қосылған, лимон қосылған, шын жүректен ұсынылған шай. Ассам ұсынған науқанға қатысыңыз. Кодты тауып SMS беріңіз. Әрбір 10-шы қатысушы ұялы телефонына 200 теңге алады. Ең бастысы, барлық кодтар көңілден шығатын техника сатып алуға арналған сертификаттарды ұту ойынына қатысады. Ассам, сізге қамқор болуға дайынбыз. Біз 20 жылда бір талай жетістіктерге қол жеткіздік. Біздің компаниямыздың Қазақстанға келгеніне 20 жылдай болды. Осы қарқынды қалай жалғастырамыз? Шеврон компаниясы еліміздің ең ірі мұнай кен орындарын игеруге қатысты. Бізге өз сөзіне берік серіктестер қажет. Және мыңдаған жұмыс орындарын ашуға жағдай жасады. Біз бірігіп жұмыс істеуіміз керек. Біз бірге жұмыс істеп, алға қарай жылжып келеміз. Дәл осылай елдер алдыңғы қатарға қосылады. Еліміздің алдыңғы қатарға шығуына үлесімізді қосамыз. Зейнол аға, енді мына сарапшылардың есебін қарасақ, бүгінде Қазақстанда пәтер бағасының шарықтап кетуіне бірінші себеп бар. Соның ең негізгісі ол Қазақстанда үкімет салатын үйлердің үлесінің аздығы. Қазақстан бойынша салатын үйлердің тек 18%-ын ғана үкімет салады екен. Және де Астана қаласы бойынша тек қана 9% үйді ол үкіметтің еншісінде. Осы жағдайды өзгертуге болады ма? Өзгертуге болады. Қалай? Және ол негізінде бұл жерде бізге бір жұмбақ болып тұрған, я болмаса осының жолын қалай шешеміз дейтіндей көп бас қатыратын ештеңе жоқ. Әлемде бұның барлығы барлық жерде шешілген. Енді азаматтар жаңа айтып отыр ғой, енді кейбір құрылымдар, финанс институттар бізде соңғы кезде құрылып жатыр, өсу үстінде кемшіліктері көп деп. Мысалы, жаңа басында сіз дұрыс айттыңыз. Сенімсіздік неліктен сенімсіздік дедіңіз ғой. Сенімсіздік ол біріншіден менталдық деңгейде. Мына Қазақстан көлемінде бізге қанша осы мына үй
жилищный площадь дейміз ғой. Сол керек. Қанша керек дейсіз? Оны мысалы қазір сарапшылар айтады, сол 23-25 миллион квадратный метр. Яғни бізге халқымыздың саны 17 миллион дейтін болсақ, жалпы бір стандарттар бар әлемде мысалы. Әрбір тұрғынға 1 квадрат метрден, 1 шаршы метрден жылына беруіміз керек. Егер соны толық тезірек шешкіміз келетін болса. Бірақ біздің беріп отқанымыз, жаңағы неміз, жылына беріп отқанымыз 6,5-7 миллион шаршы квадратный метр. 3 миллион емес. Яғни енді ол неліктен? Оның енді барлық нелері белгілі. Бізде құрылыс комбинаттары жоқ. Кеше мысалы елбасының өзі айтып жатыр. Ана бір жерде бір мектеп салынады, мына жақта дәл сондай мектеп, екеуінің бағасы жер мен көктей. Енді сәл азғантай өзгешелігі болуы мүмкін. Мысалы үшін жаңағы Жамбыл облысында сейсмика бар, Алматыда сейсмика бар. Соған сәйкес коэффициентіне байланысты сәл өзгеріс болу керек. Бірақ екеуі бір облыста ғой. Бірақ ерекше үлкен өзгеріс болмау керек қой, солай емес пе? Мінекей, тап сондай кемшіліктер. Сосын бізде құрылыс материалдары жоқ. Мысалы терезе, әйнек 100%-ға бізге жан-жақтан әкеліп отырмыз. Черепица, мына крыша, ана үстіне салатын, жабатын, оның барлығымыз әкеліп отырмыз. Цементінде 30-40% пайызы жан-жақтан келіп жатыр мысалы. Әділбек мырза, осы Самұрық Қазына жылжымайтын мүлік қоры 2003 жылы 60 мың шаршы метрді үйді салу қажет еді. Бүгінде соның қаншасы салынды? Қанша адам пәтер алды сіздерден? Біздерде айта кетуіміз керек. Біздер осы бағдарлама бойынша жұмысты 12 жылдың аяғында бастадық. Бүгінгі жұмыс жүріп жатыр. 7 келісім шартымыз бар. Жаңа сіз айтып кеткенде 60 мың шаршы метр үйді осы биылға дайындалып жатыр. Сол биыл тапсыратын үйлердің бүгінгі орташа істелген жұмыстарының шамасы 80%-ға жақындап 80%-ға. Өзіміздің біз бүгінгіні сол үйлердің бітуіне өзіміз сеніп отырмыз. Бірақ туатын бір мәселелер бар. Соңғы 2 айда әкімшілік жағынан магистралдық инженерлік сеттер деген болады, жаңа қосылатын. Солардың дайындығы бүгінгіні өте біздер үшін бір үлкен жұмыс болып жатыр. Ол туралы біздер әкімшіліктерге айтып отырмыз. Сол уақытысында болатын болса, біздер өзіміздің алған міндеттерімізді орындауға дайынбыз. Сіздердің жылдық есептеріңізді қарап шықтым. Сіздер 2013 жылы Астана қаласындағы 1 шаршы метрдің жалпы өзіндік құны, үйдің салу құны 91 мың теңге деп жазыпсыздар. 91 мың теңге долларға шақсақ, ол 590-600 доллар енді, былайша айтқан кезінде. Ал бірақ құрылыс компаниялары оның негізгі бағасы 800-900 доллар дейді. Бұның қалай түсінуге болады? Мен сізге біріншіден айта кетейін, ол 91 мың теңге шаршы метріне ол жергілікті әкімшіліктер арқылы салынатын үйдің несі, өз бағасы, құрылыс бағасы. Біздің мекеме арқылы салынып жатқан, олар 150 мың теңге бір шаршы метріне құрылыс бағасы болып отыр. Енді бұны бір жерде түсініктеме айта кету керек, жұрттың бәрі айтады, неге біздің қор неге қымбат салады деп. Өйткені сол бағдарламаның өзінде сөйтіп айтылған. Біздің құрылысқа кететін нелеріміз, қаражаттарымыз, ол инженерлік сеттерге кетеді. Айтып отырсыз ғой, басқа жеке құрылыс компаниялардың бағалары неге жоғары деп. Оларды да түсінуге болады. Өйткені біздер бүгінгі күні неге біздің бағамыз сонша арты көп емес. Олар да 150 мың, 170 мың шаршы метрге бір бағасына салады. Сатқан кезде олардың, өйткені олар бүгінгі банктен несие алады. Оның бәрін есептейсіз бе? Соның бәрін есептегеннен ол құрылыс компанияны жеке біздің жақтап атқанымыз жоқ, но солай бола тұрса да, бүгінгі күні нарықтағы баға, әрине құрылыс компаниялардың көбісі оны көтеріп сатып отыр. Рахмет. Кейбір сосын құрылыс компаниялары болды бізде, мысалы, өздерінде техникасы жоқ, өздерінде механизмдері жоқ, өздерінде жаңағы айтқан барлық өз құрылыста бірнеше нелер бар ғой, әртүрлі өз этаптары бар. Соларды атқаратын өзінің нелері бар. Соның барлығы өзінің мүмкіндіктері жоқ. Солар дұрыс ұйымдастыратын. Соның барлығына да ол жалдау керек. Оның барлығын тағы ақша төлеу керек. Жаңа айтқан. Соған баға өседі дейсіз ғой? Осы алып келген, осының бәрі кетті, бағаны келіп өсіреді. Онда да ол жерде де халыққа мынадай бір ұнамайтын жерлері бар. Қандай? Ол біріншіден жаңа айтқан ақшаны жинақтау керек.
ешкім бізде бағдарламасы бойынша 3,5 жыл жинау керек. 50%. Екінші бір бағдарламасы бойынша, егер оның несін желтоқсан көбірек алам дейтін болса, онда да 6 жыл жинау керек. Тағы сонда. Оны халық күткісі келмейді. Мінекей, әлі оған толықтай үйреніп кете қойған жоқ. Осының барлығы осыған әсер етіп отыр. Негізгі себеп дейсіз ғой. Мұрат мырза, енді қараңыз, Зейнолла ағамыз жақсы нәрсені айтты. Енді біз ұлттық мәселені бір жақта нарықтан бұрын сәл ұлттық мәселені ескеру керек қой. Енді қарапайым халық көп жағдайда бай емес енді. Той істейді, басқа істейді, әйтеуір бір нәрсе аяқ астына ақша келіп қалады. Енді осы ақшаны құртпай тұрған кезінде үй алып қалайын дейді, сізде банкке барады жекеменшік. Ол жерде пайыз өте жоғары. Сіздерге барып 4%-мен алайын десе, жаңағы сіздер 3 жыл ақша жинайды дейсіздер. Оны 3 жыл салайын десе, ана ақша бір жақ кетіп қалады. Сол кездерде жаңағы жинақтық жүйені қолданбай, бірден төмен пайызбен бере аласыздар ма? Аяқ асты. Енді бір апта, 1,5 апта көлемінде мәселен. Жоқ, ол үшін мысалы тегін ақша жоқ қой. Жоқ, тегін ақша деп тұрған жоқпыз. Сіз енді пайызбен бересіз ғой енді. Ақша қаншамен келеді бізге банкіге? Біз мысалы шетелден немесе басқа мекемелерден ақшаны алуымыз керек қой. Бізде ол халықтың жинаған ақшасы жаңағы айналымда 5 адамның жинағаны 6 адамға несие болып шығады. Соған қарағанда мысалы жаңағы біз бұндай төмен 1%-бен 4%-бен бере алмаймыз. Өйткені бүгінгі күні нарықтағы ақшаның құны қымбат. 6-8% болып саналады бүгінгі күнде. Алу. Егер біз мысалы нарықтан жинайтын болсақ, сол депозитті да басқа азаматтардан, басқа банкілер сияқты жинайтын болсақ, ол несиенің бағасы 16-18-ге шейін. Сондықтан бізде мысалы мына жинақтау қағидасын енгізу деген осы системаның ең басқы жаңағы қағидасы, бүкіл шетелде істеп келе жатқан қағидасы, халық жинап үйрену керек. Мысалы, дағдарыс болған кезде бізге жинақтаған азаматтар керек ақшаны мәселені ол 2 жылда, 1,5 жылда жинаса, ол пайыз төмен жинаса, ол ақша жаңағы бізге келгенмен ол айланып үлгеру керек. Өйткені біз ол кісінің жинаған ақшасында біз басқа кісіге кредит беріп қойғанбыз ғой. Сол кредиттің қайтуымен жаңағы мына кісінің алу кредиті байланысты. Бұны көрсетіп тұратын жаңағы есеп көрсеткіш бар. Рахмет, түсінікті. Бауыржан мырза, бізде елімізде бүгінде жас отбасылар құдайға шүкір дейік, некесін қиып жатқан азаматтарымыз жылдан жылға артып баратыр. Бірақ қолжетімді баспана бағдарламасымен сол жас отбасыларға тек қана 2013 жылы бар болған 117 мың шаршы метр үй салынбақшы. Бұл аз ба көп пе сіздің ойыңызша? Енді жалпы алған кезде құны 10 миллиард теңге. Жас отбасыларға қатысты айтатын болсақ, әрине қай банк болмасын, ол екінші деңгейлі банк болсын, ол мемлекеттің атынан жаңағындай қызмет атқарып жатқан банк болсын, бұл жас отбасыларға деп өздерінің жаңағындай жас ерекшеліктерін ескереді. Сонымен қатар бұлардың жаңағындай жас отбасыларға берілетін тұрғын үйдің аз болу себебі, өйткені олардың жалпы жалақы көлемінің де жаңағындай төмендігі әсер етеді деп ойлаймын. Өйткені мысалға қазіргі уақытта негізінен осы жас отбасыларды мысалға мемлекеттің жалпы қалыптасуы жастарға қатысты болатын болса, жас отбасы ол демографиялық ұстанымның ең басты көрсеткіші болып табылатын болса, біз осы жас отбасыларға қатысты талаптарды қандай да бір мемлекеттің басқа да бір ынталандырушы факторларымен жеңілдетуіміз керек. Өйткені қазіргі уақытта бұл жаңағындай мәселенің соңында үлкен әлеуметтік жағдайлар тұр. Дер кезінде ол жас отбасыларға біз баспаналық тұрғыда көмек бермесек, соңы ажырасу, тастанды бала, басқа әлеуметтік проблемаларға ұласып кетеді дейсіз ғой? Проблемаларға айналып кетуіне ешқандай да жаңағындай кепіл жоқ деп айтуға болады. Түсінікті. Бауыржан мырза, енді осы 117 мың шаршы метр біздің жас отбасыларға жете ме жетпей ме деп мен бір өзімше есептеп көрдім. Менің бір енді қателесуім әбден мүмкін, бірақ мына бір есебіме қарап көрсеңіздер. Сонымен жас отбасыларға 2013 жылы 17 мың шаршы метр баспана салынбақ. Егер бір пәтердің құны орта есеппен енді 50 шаршы метр деп алсақ, онда орта есеппен 2340 пәтер салынбақ. Марғұлан мырза, енді орта есеп менің есебім бойынша осындай. 2012 жылы, яғни былтыр біздің елімізде 153 мың жаңадан неке қиылған. Егер халқымыздың 43% ауылда тұрса, яғни қалған 47% қалада тұрады. 47% дегеніміз ол 87 мың неке қалада тұрады деген сөз. Егер енді сол 87 мың некенің 10 мың, 20 мыңы, енді оларға әке-шешесі, үй сыйлар, өздері ақша жинар, олар 10-20 мыңы өзі алды делік. Сонда 67 мың отбасыға қалада тұратын бізде 2340 пәтер салынбақ. Тек биыл ғана.
Яғни, ол не деген сөз? Яғни бір пәтерге қалада бізде 28 отбасы таласады деген сөз. Зейнол аға, жете ме, жетпей ме? Мына көбірек қамту үшін көп көлемде үй салыну керек. Яғни жаңа айтқан құрылыс жүру керек. Оның барлығы өз бірімен-бірі байланысты болып жатқан дүние ғой. Енді бұл жерде тек қана біз қандай әртүрлі механизмдерді пайдалануымыз керек. Мысалы, әрбір елдерде қалай жасайды, қалай жасайды. Енді жаңа айтқан ипотекалық кредит, соны ставкасын төмендетуге қызмет жасау керек. Мысалы, Сингапур солай шешті ғой өзінің мынау осы үй проблемаларын. Оларда төменгі ставка берді. Оның үстіне сосын жерде жаңа анау зейнетақы қорлары бар ғой. Бізде зейнетақы қорлары мысалы пайдаланушы жатыр. Оларды да пайдалануға болады. Қазір енді үкімет сол бағытында бір қызмет жасап жатқан сияқты, бірақ әлі ештеңе көріп отырған жоқпыз. Енді оны да пайдалануға, о да қаржы жатқан, мысалы, көп қаржы. Оларды пайдалануға болады. Яғни халықтың бар қаржысын жұмыс өткізу керек. Біз енді жай отырған жоқпыз. Негізі жан-жақтың жаңағы осы Сингапурды айтып кетті ғой, соны талқыладық. Сингапур болсын, Корея болсын, Ресей Федерациясында. Сингапурдың жағдайы мынандай. Сингапур кісі жұмысқа тұрғаннан бетте жаңағы пенсионный жаңағы зейнетақы фондына 20% өзі салады, 16% жаңағы мекемесі салады. Жұмыс беруші. Иә, сонда 36% әрбір ай сайын жалақыдан түсіп отырады. Соны жаңағы Сингапурдың адамы 70%-на дейін үй алуына мүмкіндігі бар. Әжептәуір ақша жиналады. Олардың жалақысы, ортаңғы жалақысы $4000. Үйдің бағасы, жаңағы біз әлеуметтік осалдық топтар деп айтамыз ғой, олардың бағасы шаршы метр $3000. Нарықтағы баға $9-10 000. Бір шаршы метр? Иә, бір шаршы метр Сингапурде. Сол айта келе, бұл Сингапур 30-35 жылдың ішінде ғана жетті бұл деңгейге. Енді жаңағы біздің пенсионный фонд неге неге одан ақша алуға болмайды? Біздің ай сайын төлейтініміз 10%. Мекеме төлемейді. Сол 10%-ды санасақ, біз аса көп ақша жинай алмаймыз. 15 жылдан бастап енді 15% болады ғой. Енді оны қарастырып жатыр қазір еңбек министрлігі есептеп жатыр. Түсінікті, ол мәселені түсіндік. Енді жаңағы жас отбасыларға неге соншалықты аз болып тұр? Мен бір таң қаламын да, кейбір Марғұлан мырза, бір мәселе енді. Сіздерге де қатысты, Нұрлан мырза, енді бұл тек қана біздің Астанамыздағы Сарыарқа, Алау деген спорт кешендерін ұстап отыруға әрқайсысына 1-1 миллиардтан кетеді жыл сайын. Терроризммен күресу бағдарламасына 104 миллиард теңге бөлінді. Ал біздің жас отбасыларымызға үй салуға бар болғаны 10 миллиард теңге бөлінді. Бұл қалай сонда? Бізге соншалықты, сонда спорт кешені бізге маңызды ма, жоқ әлде жас отбасыларға бөлінетін пәтер маңызды ма? Бұл неге соншалықты аз болды? Мен соны түсінбей жүрмін мысалға. Ары барса бір жылдың ішінде жас отбасыларға 2300 пәтер деген енді шынында аз да ғой. Біздің бағдарлама бойынша 20 жылға дейін жаңағы мына 6,5 миллион шаршы метрден деңгей өседі жаңағы тапсырады. Биыл мысалы 6,6 20 жылға дейін біз 10 миллион шаршы метр тапсыру керекпіз. Сондай жоспар тұр. Жалпы осы 7 жылдың ішінде мемлекет бойынша 69 мың шаршы метр беріледі. Енді өздеріңіз білесіздер, құрылыс неге байланысты? Бөлінетін қаражатқа байланысты. Қаражатын есептеп келгенде жаңағы біздің 117 мың шаршы метр жоспар осы биыл жоспарланған. Соны әкімшіліктер игерсе, мен ойлаймын, тамаша бір жетістікке жетеміз. Біз еш уақытта бұлай шеше алмаймыз. Жыл сайын 2000 пәтер салатынымызға шешеміз. Деректерін келтіріп айттыңыз ғой. Шынында айтқанда жастарға баспана керек қой. Оны шама келгенше олар өздері шешеді, өздеріне мүмкіндік беруіміз керек. Яғни жаңа айтқан, мысалы, құрылыс салушылар айтып отырмын, жердің бағасы удай қымбат. Сосын жаңа айтқан банковский кредит, ставка, о да бізде жоғары. Осылардың бәрін төмендету керек. Тіпті керек болатын болса, құрылыс салатын компанияларға жер тегін беру керек. Салсын, бағасы төмен түседі. Жастарға да, басқаларға да алуға мүмкіндік болады. Енді сондай механизмдерді қарасын. Марғұлан мырза, осы мәселені естіңізде болса, президент соңғы үкіметтің отырысында есебін сұрады. Қолжетімді баспана бағдарламасында мемлекет пен жеке кәсіпкерлердің әріптестігі деген пункт бар. Не істеліп жатыр деді?
Енді біріншіден айтып кету керек, мына қолжетімді баспана басталғаннан бері жаңағы комбинат дейміз ғой, үй салатын комбинаттар қолға алынып жатыр қазір. Міне 16 облыс бойынша. Жоқ, ол құрылыс комбинаттары мен жекеменшік компаниялар алынбайды. Мен айта кетейін. Бұл жаңағы енді тақырып баға ғой, бағаға байланысты ғой. Негізі комбинаттар не үшін көтеріліп жатыр? Бұрынғы ДСК дейсіздер, жаңағы бұрынғы комбинаттар. Олар түгел қазір құрылып қалды да, қазір кейбіреулер реконструкция, кейбіреулер жаңадан салынып жатыр. Міне осы жыл бойы міне аяғына міне 5 облыста 5 комбинат іске қосылады. Оған жаңа комбинат жұмыс істеу үшін, мысалы 12 жылдан бастап министрлік типтік жобалар жасап жатыр. Сіз біздің сұрағымызға жауап берген жоқсыз. Жаңағы президент айтты ғой, жаңағы мемлекет пен жаңағы жеке кәсіпкерліктің арасында серіктестік болу керек деді. Ол жаңағы Зейнол ағамыз айтып жатқан нәрселер, жердің арзандатылуы, инженерлік құбырлардың тартылуы, олардың бәрі арзандатылу керек деген еді. Енді ол сіздердің құзыреттеріңізге кіреді ғой, сіздің министрлігіңіздің. Үкімет салатын, бөлінген ақшаға салатын үйлердің әкімшілік ол өз бағасын береді, жер әкімшілікте. Ал енді жаңағы нарықтағы салынып жатқан кісілер, мысалы жаңағы организациялар, көбісі жерді біреуден сатып алып жүр. Содан кейін жаңағы бағаны, жаңағы аға айтып кетті ғой, ол жаңағы шаршы метр құнына қосылады. Марғұлан мырза, бұл жерде енді дұрыс, ол жердің барлығы әкімшілікте. Бірақ енді сіздер жергілікті әкімшіліктерге хат жолдап, келісейік, осы мәселені шешейік дегенде жоқ қой ма онда? Жоқ. Ал енді мемлекет салып жатқан үйлер, өзіңіз білесіз, шаршы метр 80 мен 90 мың теңге бір шаршы метр. Ол аймақтарда, Алматы мен Астанада 120-140 мың теңге. 150 мың теңгеден. Ал енді нарықпен салыстырсаңыз, ол қанша? 2-3 есе төмен. Байқап отырсыз ғой. Жоқ, енді бұл жерде мен түсінбеймін де сіздерде. Бұның барлығы кешенді мәселе, жер мәселесі бар, инженерлік құбыр. Осылардың барлығына сәл талқылай түссек, жоқ, ана біздің мәселе емес, бұл әкімшіліктің мәселесі. Ана жоқ, бұл біздің мәселе емес, бұл ұлттық банктың мәселесі. Біздікі мына жақта біз қарап отырамыз, ақшаны бөлеміз, болды. Енді сіздер бұл жерде үйлестіруші, координатор деген аттарыңыз бар ғой енді бұл жерде. Өңірлік даму министрлігінің. Неге атқармайсыздар сол қызметтеріңізді? Мен өткен жолда айтқам дұрыс өздеріңізге. Неге әкімшілікті қоса бізбен бірге неге шақырмайсыздар? Енді олар хат жасап келмейді, ол түсінікті олар. Көріп отырсыз ғой, сіздер енді мына әкімшіліктің жұмысын бізге жаңағы жүктейін деп жатсыздар. Әкімшілік жергілікті атқарушы орган. Ол қала болсын, облыс болсын, әкімнен бастап солар өздері шешеді. Біздікі ақша береміз, жоспарлаймыз. Ал енді орындау жаңағы әкімшіліктің несінде, мойнында. Рүстем мырза, енді не десек те сол, енді өзіңіз құрылыс компанияларының атынан келіп отырсыз. Құрылыс компаниясы бүгінгі күнде жалпы құрылыс саласы ең тиімді бизнеске айналды. Ол соңғы қаржылық дағдарыстан соң енді жай-жай бойын көтеріп келе жатыр. 600-700 доллармен бір үй салады, ал үйді салып біткеннен кейін сатқан кезінде 1800-2000 доллармен сатады. Былайша айтқан кезінде өзінің ақшасын 3 есе қайтарып беріп жатыр. Осы бағаны түсірудің жолдары бар ма? Бағаның шарттау себебі ол әр жаңағы ПСД дейді, проектный сметный документациядан басталады. Жаңа инфраструктураға, мысалы солтүстікте, біздің сол жағалаудағы салынуға байланысты үйлермен, мысалы орталықтағы салынған үйлердің ол жерде мысалы инфраструктура, жаңа су, свет, жаңағы канализациясы бәрі маңайында жақын тартылды. Ал енді сол жағалаудағы салынып жатқан үйлердің бағасы оларға қарағанда бірнеше есе жоғары. Сондықтан ол материалдар да қымбаттады. Мысалы ол кездегі бағат, мысалы цементтің бағасы 12-15 мың теңге болса, қазір цементтің бағасы 21-24 мың теңге. Оны өздеріңіз өткен жолы мысалы ақпарат құралдарында белгілі болды. 3-4 алпауыт жаңағы цемент заводтары келісіп, осы сұраныс көбейгеннен кейін олар да жаңағы бағаны бірнеше есе жоғары бағада ұстаған. Монополист болған ғой. Бүкіл құрылыстың бір енді 90%-ын жаңағы цемент атқарып десек өтірік айтпаймыз, өйткені бүкіл жаңағы әрлеу, жаңағы свайды құюдан басталған жұмыстың бәріне цементтің қатысы бар да, сондықтан содан айналып келгенде жаңағы үйдің бағасы өсетті. Ең бірінші бұл сұраныс. Халықта сұраныс бар, әлеуметтік жағдай өсті. Қазіргі жаңағы ақша пайда болды. Сондықтан сұраныс көп болғаннан кейін құрылыс компаниялары неге оны сол қымбаттап сатпасқа, өйткені кезіндегі жоғалтқан жаңағы мысалы берген үйлердің орнына нелердің пайыздарын толтыру керек қазір. Яғни сіздердің баға құраушы ол бірінші мамандар,
мамандардың енді жалақысы сондай осы 2 жылда қатты асып кетті, көтеріліп кетті деп айта алмаймын. Сол бір негізінен жердің бағасы және де құрылыс заттарының бағасы. Жердің бағасы, сосын құрылыс заттарының бағасы. Жаңағы ағай жақсы айтып кетті, мысалы, жерді жекеменшік адамдар сатады компанияларға. Ол жер ол адамға қайдан келді? Үкіметтен алды. Үкіметтен алдың ба? Салмадың ба? Үкіметке қайтып бер. Қайтып бергеннен кейін ол жаңағындай инвестиция құятын, салуға мүмкіншілігі бар. Басқа компания оны үкіметтен жаңағы алып, мысалы, сіз маған жер бересіз, мен сізге осы үйден 10-15 жаңағы пәтер берем. Сіз солмен жаңағы өзіңіздің әлеуметтік жаңағы сізде кезекте тұрған жаңағы мүгедектер азаматтарға бөліп бересіз. Азаматтарға бөліп бересіз. Ал бізде, мысалы, біздің мемлекетімізде ондай емес, жаңағы жерді әр адам өзінің жаңағы несімен бір мүмкіндік жолдарымен алып алған, сол жерлерді, мысалы, әрқайсысын енді бөліп сатып жатыр дейсіз, құрылыс компаниялары. Бөліп сатып жатыр, мысалы. Рахмет. Диана ханым, енді өздеріңіз риэлторларсыздар, тұрғын үй агенттігі болып жұмыс істейсіздер. Бүгінгі Астана қаласында енді шет жақтан азаматтар келіп жатыр. Орташа есеппен 1 шаршы метр үйдің құны қанша? Сәлеметсіздер ме? Қала бойынша қыркүйек айынан бастап, тамыз айының соңынан бастап 2013 жылдың бұрынғы бағаға қарағанда 7-10%-ға баға өсті, тағы да өсті. Бұрын қаланың сол жағалауы, оң жағалауы деп бөлетінбіз. Қазір екі жақтың айырмашылығы өте аз. Бағасы бірдей? Бағасы бірдей болып келе жатыр, шамалап келе жатыр. Себебі халықтың сұранысы өте жоғары, талабы өте күшті. Жан-жақтан келіп жатқан адамдар өте көп. Солардың төлеп жатқан ақшасына қарап, пәтердің иелері де солардың талабын орындайды. Орындаған сайын оларды көбірек ақша алғысы келеді. Өздерінің бергеніне қарай көбірек ақша алғысы келеді. Яғни қанша енді соның 1 шаршы метр? 1 шаршы метрге сатып алу болатын болса, ең төменгі баға 1700 ақш долларын құрайды. Бұл үйдің салынғаны? Ол жаңадан салынған үйлердің бағасы. Ол черновой деп айтады ғой қазір. 4 қабырғаға төленетін ақша. Ал олардың сапалары қандай? Сапалар адамдар пәтер сатып алатын кезде ең бірінші сұрайды құрылыс компаниясын сұрайды. Олар туралы мәліметтер сұрайды бізден. Қазір жеке дара айтып өтуге болмайды әрине. Бірақ әр компанияның салған нелері, пәтерлері сапасына қарап бағасы өсе береді. Енді осы жерде біз естіп отырмыз, Астана қаласының 188-187 көшелерінде мемлекеттік бағдарламалармен үйлер салынып жатыр деп. Олардың сапасы қалай? Олардың сапасы өте төмен деп айтады. Өте төмен деп айтады, бірақ адамдар тұрып жатыр. Ешқандай айырмашылық жоқ. Тек қана жолдар әлі толық түспеген ол жаққа. Жаңа Жилстройсбербанкқа ақша салмайды деп жатыр. Өйткені Жилстройсбербанкқа ақша салады, бізден де сұрайды. Біз айтамыз, оған біздің қатысымыз жоқ, банктың қызметкерлерімен барып сөйлесесіздер деп. Оларға салайық десек, дейді, 3 жыл күтеміз, ақшаны саламыз, 3 жыл күтеміз, 3 жылдан кейін бізге айтады, дейді, сендердің салған ақшаларыңның балы жеткен жоқ, сендер екінші неге қалдыңдар. Кезеңге қаласыңдар деп айтады да, олар өздерінің адамдарын өткізеді деп айтады. Өз адамдарын өткізеді деп айтады. Біраз құпияларыңыз ашып қойды ғой. Ол жалғыз менің пікірім емес, просто біз күнде бізге 400-500 арыз түсіп жатады. Квартира сатып аламыз, сатамыз деп жатқан, ипотека аламыз. Мен айтам, 12-4%, ең төменгі пайыз банктер бойынша. Банктерде жекеменшік, ең төменгі пайыз 12-4%. Түсінікті, рахмет. Не дейсің бе? Неге өтпей қалды берді азаматтар? Әрине, ондай әңгімелер бар. Егер ондай не болатын болса, жаңағы банктың сапасын қадағалайтын бізде сайтта бөліміміз бар. Соған жаңағы өздеріңіздің өтініштерін енгізген дұрыс. Екіншіден жаңағы бал жетпей қалады, жинадық дегенде, егер уақытымен жинаса, уақытымен белгіленген ақшасын салып отырса, ол балы жетеді және де дұрыс болады. Неге өтпей қалады дегеніміз, бүгінгі күнде мен сізге айттым, жаңағы 2000 пәтер салынатын болса, Астанада немеде Алматыда болатын болса, соған өтініш, жаңағы өзіңіз айттыңыз ғой, алушылардың саны бір пәтерге 5 адамнан 7 адамға шейін болып осы көрсетті соңғы нелер. Соңғы мәліметтер сондай. Басқа өңірлерде жаңағы бір пәтерге 2 адамнан таласып жатыр. Ал мысалы Тараз және Шымкент өңірінде болса, ол жерде жаңағы әрең-парең адамдар қатысып жатқандар бар. Өйткені ол қымбат болып саналады жаңағы.
Енді біз қарапайым азаматтардан өздеріңіздің үйлеріңіз бар ма? Егер бар болса, қалай алдыңыздар? Егер жоқ болса, қалай алмақшысыз деп сұрап көрген едік. Назар аударайық. Баспана алуға біздің мүмкіншілігіміз болмай жатыр. Госпрограммамен өткіземіз, бірақ біресе біздің жасымыз келмейді, немесе әртүрлі талаптарға байланысты өтпей қаламыз. Мемлекеттік бағдарламаларға сенбеймін. Өйткені бәрі ақшасы барлар алады, ақшасы жоқтар. Бүкіл Астана десең, бәрі арендада жүр. Мен көп балалы ата-анамын өзім, жалғыз бастымын, жолдасым қайтқан. Енді мен арендный жилье деген бар ғой, сода тұрмын. Енді уже тұрғаныма где-то 5-ші жылға кетіп бара жатыр. Енді сол білмеймін, енді мүмкіндік бар дейді, оған да сенеміз. Енді бірақ барамыз, каждый 3 ай сайын, 4 ай сайын барамыз. Бірақ ондай жылжып жатқан енді көріп тұрған жоқпын, шын керек болса. Госпрограммамен 8-10 бірінші этаптан алдым үй. 1992 жылы пенсияға шығардың алдында сол істеген организациямнан госпрограммамен алдым. Қай организацияда? Бірінші автобусный парк. Енді дәл осы сауалды біз ғаламторда да қойып көрдік. Осы сауалды ғаламтордағы азаматтар былай дауыс берді. Сонымен, баспанаға қалай қол жеткізуді жоспарлап отырсыз деген сауалға азаматтар былай дауыс берді. Жер алып үй салам дегенге 51%, өзім қаражат жинап сатып алам дегенге 32%, банктен несие алам дегенге 15%, және де өкінішке орай қол жетімді баспана бағдарламасына қатысам дегенге 0% дауыс берді. Құрмет қонақтар, бағдарламамыз қорытындыласақ. Енді пәтер бағасына мемлекеттік бағдарламаға қатысты біраз ойда, сұрақта, пікірде айтылды. Енді соңғы сұрақ бүгінгі жастарға, біздің көрермен жастарға, соның ішіндегі жас отбасыларға жылдам, тезірек, тиімдірек пәтер алудың жолын айтсаңыздар, ақыл кеңестеріңіз, қысқа нұсқа. Ең бірінші айтатынымыз, әр адамға жаңа осы қарындас айтып кетті, әрбір жас өзінің орын тауып, жұмысын тауып, сөйтсе ең бірінші, ең тіке жол, сол жол деп есептеймін. Түсінікті, сіз өзіңіз қалай алдыңыз пәтеріңізді? Мен 30 жыл Маңғыстауда жұмыс істеп, мұнайшы болып. Содан тапқан ақшамды алдым. Рахмет сізге. Жастарға кеңесіңіз? Ақшаларын жинақтап, өзінің жаңағы тұрғын үй жағдайын жақсартуын жоспарлау. Сіз қалай алдыңыз пәтеріңізді? Несие алып, төлеп жатыр. Қай банктен алдыңыз? Өз банкіңізден ба? Бірінші халық банктен алдым, содан кейін өзім банкыма ауыстырдым. Ақшаңыз жетті ғой, екеуіне алған. Құдайға шүкір, енді 20 жыл банкте істеп жүрміз. Талпыну керек, үкіметке қарап, қолын жайып, маған үй бер, маған жағдайым жасап бер деген ол да дұрыс емес. Өзім бизнеспен айналысқаннан кейін енді иесіз емеспіз, бірақ бағдарлама көп, жолы көп, сол жолын таба білу керек. Өзіңіз қалай алдыңыз? Біз енді құрылыс бизнес, кәсіпкерлік болып жүргеннен кейін енді иесіз тұрып бізге ұят деп ойлаймын. Рахмет. Нұрлан мырза, қандай ақыл кеңес бересіз жастарға? Енді біріншіден біз өз ұсынысымызды дайындап қойдық, мына тұрғын үй құрылыс банкінің басшысына. Ал енді жастарға айтатын, енді әрине өзіне сену керек. Бірақ екіншіден өз заңды да білу керек. Бүгін мемлекет тарапынан болып атқан үлкен жеңілдіктер баспанаға байланысты. Сол заңға байланысты өздерді көп жұмыс істеп алуға болады. Осы мәселені шешу үшін үкімет тарапынан, мемлекет тарапынан мына құрылыс компанияларын ынталандыратын механизмдерді ары қарай жетілдіре беру керек. Құрылыс салуға, құрылыс көбірек салуға. Бізге үй құрылысын көбірек салсақ, яғни жаңа айтқан, мына халықты да көбін сонымен қамтимыз, баға да төмен түседі. Сонымен бірге қаржыландыру институттарындағы мына ставканы банкінің өзінің пайызы бар ғой, салатын. Соны төмендетуге қызмет жасау керек. Түсінікті. Ал өзіңіз қалай алдыңыз? Мен енді 40 жылдың үстінде қызмет жасап жүрген адаммын ғой. Әрине оған толық мүмкіндігіміз бар ғой. Үй сатып алуға. Жас отбасыларына айтарым, енді шыдамдылық керек әрине. Өмірдің өз күресі, сол күреске жаңағындай жеңе білу арқылы ғана шығамыз деп ойлаймын. Сосын ал мынау тұрғын үй баспанамен қамтамасыз етіп отырған жаңағындай соны салып атқан құрылыс компанияларына әлеуметтік жауапкершілік тілеймін. Яғни олардың әлеуметтің алдында өздерінің жауапкершіліктерін толық түсінетін болса,
ол мына біздің жастарымызға деген үлкен көмек болады деп ойлаймын. Өзіңіз кезекке тұрдыңыз ба? Мен енді алдындағы мемлекеттік бағдарламаға 2 рет кезекке тұрып енді өтпей қалдық. Баламыздың саны жетпей қалды. Одан соң жаңағындай енді биыл міне тосып жатырмыз, салынып жатыр деп тосып жатқан жағдайымыз бар. Үмітім бар дейсіз ғой? Үмітті енді үмітсіз шайтан дейді ғой, енді үмітіміз бар. Рахмет. Үкімет жыл соңында жағдайымыздың жақсарғаны, экспортымыздың артқаны, өндірісіміздің молайғаны жөнінде бірнеше рет есеп беруі мүмкін. Бірақ шаңырағын енді көтерген жас отбасыларымыздың баспанаға қол жетпей жатса, онда бұл есептерге сенетін халықтың саны аз болмақ. Себебі жеке адамның баспанасы болмай, оның берекесі де артпайтындығын бүгінгі нарық заманы дәлдеп берді. Ендеше қазақтың баспаналы жас отбасыларының саны арта берсін деп тілек ағайын. Келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.